сізді шпоры мазаласа, осыны жасап көріңіз, пайдалы болсын. Мынау шпор деген бұл көбінесе мына табан ауруы. Бастырмай, әсіресе ұйқыдан тұрған кезде осы табан ауыртады, қатты бірдеме батып тұрған сияқты ауру болады. Бұл көбісі нетеңізде, сіздерге бұл көбісі тобықпен байланысты болады. Тобықтың қиылысқан жерін осы саусақпен осылай басып уқалап, кішкене көмек берулеріңіз керек. Мына тобық уқалау арқылы мына тамырларын босатасыздар. Сөйтіп жеңілденіп қаласыздар. Сөйтіп осыны уқалап, маймен тобықтың ішін, тобықтың сыртын осы уқалау арқылы сіз денсаулығыңызға айтарлықтай жәрдем көрсететін боласыздар. Мен бұны қаяқтан білдім десеңіздер, жақында осы инстаграмнан бір видео көрдім. Сол осыны көру арқылы мен өзімнің мамама жасап көрдім. Мамам аяғы ауырып жүрген, соны жасаған кезде кәдімгідей өзін жеңілденіп, жақсы сезінген болатын, әлі де жасап беріп, қолдау жасап жатқан жағдайым бар. Сол себептен осы видео ұнаса, өздеріңізге лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қойсаңыздар болады.